армандарды жақындатып тым алыс, біздің жаққа жеткен екен жылағыз, егемендік ел бақыты ертеңі, оқ алайық, құтты болсын қуаныш. Ел байтақ көз жетпейтін жерім менің, таулы орман жасыл жайлау көлім менің, бүгінде бар әлемге даңқы жетті, тәуелсіз Қазақстан елім менің. Ассалаумағалейкум, қадірменді ұстаздар, құрметті шәкірттер. Есенсіздер ме, бүгінгі мерекелік кешке жиналған қадірменді қонақтар. Университетіміздің жастар ісі жөніндегі комитеттің ұйымдастыруымен өткелі отырған тәуелсіз елім тірегім атты мерекелік жиынымызға қош келдіңіздер. Бәрімізге белгілі, желтоқсан айы қазақ халқы үшін өзге айлардан ерекше. Себебі осыдан аттай 22 жыл бұрын біздің қазақ елі Кеңес одағының қанды бұғауынан босап, өз бостандығын, өз тәуелсіздігін жариялаған болатын. Сол уақыттан бастап халқымыз тәуелсіздікпен қоса салт дәстүр, ана тіліміз және ата дінімізбен қауыша бастады. Сондықтан дәп осы күндер қазақ үшін қасиетті мейрам болып есептеледі. Ендеше қадірменді ағайын, мереке баршамызға құтты болсын. Тәуелсіздік қасиетті ұғым. Себебі тәуелсіздік тәңір қолдап өз жерімізде ана тіліміздің, салт санамыздың, ата дініміздің дамуына ашылған нұрлы жол деп білуіміз керек. Дұрыс айтасыз, Роман бауырым. Расымен тәуелсіздік әрбіріміз кие тұтуға тиіс қасиетті ұғым. Осы сөз айтылғанда ойымызға азаттық жолында өмірлерін сарп еткен жау жүрек бабаларымыз келеді. Азаттық жолындағы батыр бабаларымыздың қан құйлы күресі және оның елеулі де соңғысы болған кешегі желтоқсан оқиғасы бәрі бабаларымыздың азаттыққа деген арманын білдірсе керек. Сол бабаларымыздың арманы бүгінде бізге мінекей біз секілді ұрпақтарға нәсіп болып отыр. Әрине, азаттық дегенде ең алдымен осы жолда жанын қиған ата бабаларымыз бен желтоқсан қаһармандары бірінші болып ойға оралады. Ендеше концертімізді өткен тарихымызға арналған студенттеріміздің осы мерекеге арнайы дайындаған сахналық көрінісімен бастағанды жөн көріп отырмыз. Біз қазақ бал-баққа дейміз, ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз. Жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзағарды баққа дейміз. Дәм тұзды ақтай білген елміз, достықты сақтай білген елміз. Мен нарында жүргенде еңіреп жүрген ер едім. Исатайдың барында екі тарлан бөледім. Қай қазақтан кемедім, бір қазақпен теңедім. Өздеріңдей хандардың, қарны жуан билердің, атандай даусын ағытып, лауазымын көкке шақытып, басты кессем деп едім. Елдің бойы ел болай, ел қолдырсам деп едім. Жағадай жатқан сол елге мал толтырсам деп едім. Еңсесі биік ақорда, ерісіз берсем деп едім. Керегесін қиратып, отын етсем деп едім. Туырлығын кескілеп, тоқым етсем деп едім. Қалың елім, қазақ қайран жұртым. Достарасыз аузыңа үстім отым. Жақсы менен жаманды айырмадым. Бір қан, бір бай, ел. Бет бергенде шырайың сондай жақсы. Қайдан ғана бұзылды сақша сыртың. Ұқпайсың өз сөзіне басқа сөзіне. Аузымен орағылған өңкей қылды. Бас-басына би болған өңкей қиқым. Мінекей бұзған жоқ па елдің сыйқым. Өздеріңді түзелер дей алмай, өз қолынан кеткен соң енді өз ақым.
ойыма бойлап ұқтым тайыз деріңді. Сайраған тілмен, зарлаған үнмен, құлағым жоқ кереңді, ұқтыра алмай сөз әурен, тек тұра алмай біз әурен. Именіп көптен, сақтық қыбеппен, тасалама ойымды. Ашынса едің, ашылмақ бетің, тірі көнбей бойымды, жүрегіңнің жарасын, көрсін жұртқа қарасын. Қазағым елім, қайқайып белің, сынуға тұр таянып, талауда малың, қамауда жаның, аш көзіңді оянып. Қанған жоқ па әр ұйқым, ұйықтайын ба не сиқым. Балалық қалып, ес біліп анық, ер жеткелі 20 жыл, баяғы қалпы, баяғы салты, бұл неткен жүрдік құшыл. Болсын кедей, болсын бай, жатыр бейқам жоқ жатша. Біздер ұсынған кісіге алысудан, алысудан, аулақтың табысудан, ей, қазақтың баласы, есің ұста, өлсең өлең, сенің намысың. Жақынынан, жауынан, жолдақтардан, ата-баба намысын қорғап қалған, момын қазақ намысын жібермеген, жоңғар, шыңғыс, жүрекпен қылмақ. Сол қазақтың бедері жабыра, арқасы бар, алматы, атырауы, ар намысын аяққа таптатпайды, қашаннан да қазақтың топырағы. Әдеттімін, оянмын, именемін, сыраға бал, сыйына сый беремін. Аңқау қазақ екен деп, ағайындар намысыма алайда тимеймін. Өмірімді басты ғой, сот басты ғой қылышты. Сот дегенің бетсіз болды, көре алмады дұрысты. Шындық қайда, намыс қайда, ойламайды бұлысты. Құстың қарға қан соғылып қалып жатыр ұрысты. Сал-санадан айырылып, арақтан ұрпақ азбасын. Ел көркейтер азамат, қызғаныштан тозбасын. Абай туған жерінде болмасын атым шарбасын, өз ұлтының басшысын орнынан сүйреп алмасын. Үміт еткен Мәскеуден қардай көңіл қалмасын, ендігі жерде басыңнан бірлік пен бақыт таймасын. Барлық ұлтпен тең бол, ешкімнің